Ал Оралда бүгінгі күнгі дейін 638 000 текше метр қар шығарылған, сорылған судың жалпы көлемі 10 000 текше метрден асады. Қаладағы ең қауіпті аймақтар екінші жұмысшы шағын ауданы, ет комбинаты Деркөл, Зашаған, Ескәуе жай және базар аумағы. 109 нөміріне тұрғандардан күніне 50-60 өтініш түседі екен. Су сорғызу жұмыстарына жол пайдалану кәсіпорнының 100-ден аса техникасы мен 300-ден аса жұмысшысы жұмылдырылды. Жеке кәсіпорындардың техникалары да тартылып жатыр. Қаладағы арықтардың көбі судың өз бағытымен ағып кетуіне есептелмеген. Әрі жеке сектордағы тұрғындар өз ауласындағы қарды көшеге шығаруға енжар. Бұл да жұмысымызға қиындық келтіреді, дейді мамандар. Жолдардың үсті толған су, соны тезірек сорып алса дейміз. Қарда жедел еріп жатыр ғой, сондықтан қала көшелерін таза болғанын қалаймыз. Жеке секторларда қыс мезгілінде қар шығарғанда тұрғындармен сөйлестік, ауланың ішінде қарларын сыртына шығарып қойса, жолдың жанына біздер алып кетеміз деп. Не кеуір енді тұрғындар олар бірге шығарып, бірге көмектесті бізге ауланың ішінде. Ал енді кеуір шығарылмаған жерлерден аулаларында қалды, сол участоктер бойынша көбіне су жиналып жатыр. Көп жерлерде біздерде испарительный негізі. Жолдың жанында су жиналуға арналған арық кәрізі бар. Ол испарительный ешқайда кетпейді. Қазір ол жерлер көбі толып тұр. Бірақ сол жерлерде қазір су таза сору жұмыстары жүріп жатыр.